Қытайда көнсіл лагерлердегі қамалғандардың 90% шынымен босатылды ма? Қытайшасы аман сәлемнен ара салмайтын Қыдыралы Ораз Қытай таны институтын құрып алды дегенде ел. Акау мына Қыдыралы Қытай тілін білмей тұрып Қытайды қалай зерттемек деп таң қалған еді. Сөйтсек, оның артында үлкен кеп жатыр екен. 2019 жылы 27 майда Алматыдағы Қытай зерттеу институты ұйымының көкбазардағы офисінде Қыдыралы бір топ адамды жинап баспасөз конференциясын өткізді. Осы баспасөз жиналысында Қыдыралы Ораз бүйрегі бүлк етпей Қытайда үйрену лагерінде қамалғандардың 90%-ға жуығы түгелімен босатылды деп ашық жариялады. Қыдыралының осы мәлімдемесінің халыққа тигізер зардабының аса ауыр екен, әрі Қыдыралы шылғы өтірік айтып отырған, айтқан Гүлісхан Домалай мен, мен Құнанбай Байженұлын Қыдыралы жалған ұлтшылдар деп, қара басымызды қаралайтын бір арыз сөздерге барғанын ел біледі. Араға бір күн салып, Қыдыралының мәлімдемесі жариялана салып, Қытайдың Қазақстанда бас консулы Жаңшау Қытайда Шинжаң өлкесінде көнсіл әгір деген атымен жоқ деп мәлімдеме жасады. Америка құрама штаттары жағынан қаржыландыратын Азаттық радиосында жарияланғаннан кейін кейбір халықаралық ұйымдар менен журналистер Шинжаңдағы үйрену орталықтары дағы мәселе түбірінен шешілген екен деп есептеп кейбір журналистер атпасын кері бұрған. 2019 жылы сағызша созылған Сайрагүл Сауытбайсың қараған комиссияда Шинжаңда ондай қысым болмаған деп қарап Сайрагүл Сауытбайға босқын мәртебесін беруден бас тартқан. Қытайдағы саңырауқұлақтай қаптаған консул әгірлер өз жұмысын бұрынғыдан ары жандандыра жүргізіп жатқан на қарамай. Араға екі ай салып, Қыдыралының осы мәлімдемесінің жалғасы ретінде Қытайдың Шинжаң өлкесіндегі төрағасы Шуқырат Зәкір, орынбасары Еркін Тұнияз 2019 жылы 30 шілде Қытайда жасаған мәлімдемелерінде үрімжіде қайта тәрбиелі орталықтарында адамдардың 90% қойы берілген еді деп ашық мәлімдеді. Ата жұрт еріктілері үш рет арт артынан әділет басқармасына арыз берсе де оны тіркемей әділет басқармасы кері қайтарды. Аталмыш 90%-дың авторы Қыдыралы Ораз Қытай институтын ата жұрттан бөлініп шыға сала оп-оңай тіркетіп алып, жалғанды жалпағынан басып, өтірік мәлімдемесін жасап, халықтың қарғысына ұшырады. Мен кезінде Қыдыралы Оразұлына осы жалғандығыңды мойындап, ел жұрттың алдында түзетуін өтінгенімді ол от алып қопаға түсіп, мен өйтіп айтқам жоқ. Бізге арызданған адамдардың 90% босап шықты деп, балта көтергенше дөңбек жалтарды дегеннің керісін киген. Алайда, Қытайдағы 90% қазақ түрмеден босады дейді деген Азаттық сайтында Шәріпқан Қайсардың қаты жарияланған. Осы қатта Қыдыралының үндеуі үлкен әріппен теріп басылған. Онда аталмыш Қытайдағы саяси үйрену лагерінде қамалғандардың 90%-ға жуығы бүгінде босап шыққан деп жазылған. Міне бұл Қыдыралының сөзі. Бір кезде Қазақстан арнасына берген сұхбатында Дүкен Мәсімхан Қытай қазақтары Қазақстанды
транзит етіп Сүрияға барған. Олардың кейбіреуі Қазақстан арқылы Қажыға барып, онда қалып, кейбір лаңкес ұйымдарға қатынасқан деп Қытай қазағын террористер сабына қосып, Қытайдағы 3 миллион қазақтың обалына қалған. Әрі Дүкен Өсімханның осы сөзін пайдаланған Қытай біздегі адам құқықтарын қорғаушы Серікжан Біләшұлын террорист деп атап, Қытай қазақтарына қысымды күшейткен. Бұл мәселені күлісқан домалай бастаған бір топ адам анықтау мақсатында Қазақстан ішкі істер басқармасына арыз түсіріп, Қытай қазағында Қазақстан арқылы Сүрияға барған лаңкес ұйымдарға қатынасқандар бар ма деп сұрау тастағанда, қатысты органдар бірде бір Қытай қазағы Қазақстан транзит етіп Сүрияға бармаған лаңкес ұйымдарға қатынаспаған деп жауап берген. Менде осы жауап қатын көшірмесі тұр. Қортып келгенде Қытайдан келген бұл екі оралман қазақтың ауыздарына тай төгіп, күйістерінен жаңылып отыр десе қателесеміз. Өйткені екеуінің де көтеріп отырған темасының салмағы тым ауыр. Дүкен Өсімхан жоғарыдағы сұхбатты бергеннен кейін Қытай өзіндегі этникалық қазаққа деген қысымын күшейтіп, қазақтарды топ-топ мен ұстап, қарақол деп соттаған бәріміз білеміз. Ал Қыдырәлінің мәлімдемесінен кейін Қытай билігі өзін ақтаудың жаңа жолын тауып, қылмысын бүркемеруге жаңа әдіс-амалдар ойлап тауып, халықаралық адам құқықтарын қорғау ұйымдары алдында өздерін сүттен ақ судан таза етіп көрсету бастады. Нәтижесінде неше жүз мыңдаған қазақтар сұраусыз қинау көріп, алды өліп, арты тірі аруаққа айналып, жазықсыз жапа шегуде. Айтыңыздар, жоғарыдағы екі қазақтың екі ауыз сөзі қоғамға, адамзатқа қандай ауыр зиян салды. Олар бұл күнәларын қандай жолмен жуады? Күллі адамзат алдында қайтып ақталады. Бұл екі қазақ неге ашық алаңға шығып, өз сөздерін неге қайтарып алмайды десек, біз қатты қателесеміз. Өйткені оның ар жағын өздеріңіз болжамдай берулеріңізге болады. Осыдан кейін бұл екі қазақтың да тапсырмамен жұмыс істеген жоқ деп айтуға кімнің дәті барады? Өйтіп айтқан адамға ешкім де сенбейді. Міне, біздің Қытайдан келген қазақтардың ішінде Қытайдың жұмсақ күшін айланып, Қытайдың сөзін сөйлеп, қоғамға қандай ықпал етіп жатқан бағамдай берсеңіздер болады. Өйткені осындай зиянкес сөздердің арқасында айналып келіп, қазақ зардап шегуде. Қазақ қиналуда. Қазақ өлім мен өмір арасында өмір кешіп, қатты жан түршігерлік қиналыстарға баруда. Міне, бұл біздің Қытайдан келген қытайшыл қазақтардың Қытайға артын бұрып, Қытайдың сөзін сөйлеп, Қытай үшін жанын беруге дайын екенін көруге болады. Сонда осындай опасыздыққа кешірім бар деп кім айтады? Құрметпен жазушы Құнанбай Байженұлы. Менің WhatsApp телефоным 8747 287 46.